Американдық танымал тиктокер Меган Райс ислам дінін қабылдады. Оның ислам дініне келуін әлеуметтік желіде өзі былай баяндады. Таяу шығыста орын алып жатқан қайғылы жағдайдан қатты әсерленіп, Палестина халқының табандылығы мен шыдамдылығын себебін іздестіре бастайды. Қаншама жылдар бойы берілмей, табандылық пен беріктігінің себебі ол жүректеріндегі иман екенін түсінеді. Ал иман жайлы қасиетті Құран кәрімді оқи бастайды. Құран кәрімді оқып зерделей келе, Алла тағала оның жүрегінде иман нұрын жағып, Меган Райс ислам дініне өтем деп шешім қабылдады. Тикток парақшасында тікелей эфирде тілін калимаға келтіріп, мұсылмандығын бүкіл әлемге жария қылды. Илалла ва ашхаду анна Мухаммадан. Меган Райс ислам дінін қабылдағанына мұсылман қауымы қатты қуанды. Алайда оны райынан қайтарғысы келетіндер және психологиялық қысым көрсетіп жатқандар да бар екен. Иман дәмін сезген Меган миллион жылдар өтсе де мен райымнан қайтпаймын деп табандылық танытты. Қазір Меган Райс орамал тағып, бұрынғы орамалсыз видеоларын барлығын әлеуметтік желіден өшіріп тастаған. Соңғы уақытта Америка мен батыс елдерінде ислам дініне өтетіндердің саны артуда.